Облыста жыл соңына дейін инновациялық технология бойынша бәсекеге қабілетті өнім шығаратын 3 зауыт іске қосылмақ. Бұл елбасының 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы дамудың жаңа мүмкіндіктері атты жолдауынан туындаған басты міндеттердің бірі. Жалпы аймақта индустрияландыру бағдарламасының 2-ші 5 жылдығында құны 445 миллиард теңге болатын 25 жоба жүзеге асыру жоспарланып отыр. Оның үшеуі атап айтсақ, шыны зауыты, цемент зауыты және Арал қаласындағы балық өңдейтін кәсіпорын жыл соңына дейін пайдалануға беріледі. Жаңа инновациялық технологиямен өндірілетін өнімдер елімізбен қатар шетел нарығына да экспортталмақ. Сондай-ақ келесі жылы өңірлік кәсіпкерлікті қолдау картасы аясында облыс орталығынан ас тұзын шығаратын зауыттың құрылысы басталмақ. Жобаларды іске асыру негізінен облысымызда жаңа өнімдердің пайда болуына ықпал етеді және де жаңағы инновациялық өнімдердің пайда болуына өзінің ықпалын тигізеді және ол осындай жаңа жұмыс орындарының ашылуына және де болса жаңа осы мемлекет басшысының жолдауынан туындайтын міндеттің бірі жаңа технология енгізу міндетін іске асыруға септігін тигізетін болады.